Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаш Нақатова. Қаланың ішінде ауасы таза аумақ Гришин көшесі, ал ең ласы өндірістік кәсіпорындар орналасқан тұрғындар қалашық ауданы. Бұл санитар мамандар жүргізген соңғы зерттеу жұмыстарының қорытындысы. Ақтөбе қаласы бойынша ауа бір қалыпты. Бұл жылма-жылына бізде бақылау нүктелері бар, 13 бақылау нүктесі. Сол жерден зертханалық зерттеулер жүргіземіз, сынамалар алынады. Соңғы сынаманың нәтижесі бізде мына өндірістік аймақтан шамалы жағы күкірт және өлшенді заттар анықталды. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаладағы 469 шақырым болатын су құбыры әбден ескірген, оның биыл 45 шақырымы ғана республикалық бюджеттен бөлінген 2 миллиард теңгеге жаңартылады. Құрылыс жұмыстарымен айналысатын мердігер компания анықталса, ескірген су құбырлары бірінші қазанға дейін алмастырылып болуы тиіс. Бұл мәліметтер бүгін Тамды су тоғаны екінші көтерілімінің сорғылау бекетінде журналистер үшін өткізілген баспасөз турында баяндады. Тақырыпты Жұлдыз Мерханова толықтырсын. Бұл қала халқының 40%-ын ауысумен қамтып отырған Тамды су тоғанының екінші көтерілімді сорғылау бекеті. Әуе қалашығы Мәскеу қалалық сүт зауыт аудандарына салқын су жеткізіп отырған тоғанға былтыр 76 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізілген. Нақтырақ айтқанда сорғылау станциясына Германиядан 2 Grundfos маркалы сорғыш жеткізілген. Сондай-ақ инвестициялық бағдарлама бойынша өте қымбат тұратын бірнеше 500 миллиметрлік жапқыш қақпақтар ауыстырылған. Тариф енді бір насосный станция жаңартқанда тарифы өзгермейді. Неге десеңіз, басқа да составляющий тарифы деген барымыз ғой. Бұна ГСМ бар, сүреметрал бар. Оның бәрі өскен сайын тарифті төмендетеді деп айта алмаймыз. Сондықтан енді бұлай біз өзіміз мына насостан айтатын болсақ, енді біздің әр тұрғын оны өзі сезу керек. Неге десең, қазіргі мысалы істеп отқан үш ай болды ғой. Соған қарағанда мысалы біздің Горнозавод, Москва районы, басқа райондар осы мына қабылдап отқан, осы суды қабылдап отқан күнімен түнімен сағатына қарамай уақытында суын алып тұр деп айтуға болады. Соның экономия да бар, сосын качество осы көтерілген ол да бар. Тамды су тоғанының екінші көтерілімдегі сорғылау бекеті 1967 жылы пайдаланылуға берілген. Бекеттің өнімділігі тәулігіне 67 мың текше метрді құрайды. Ақбұлақ акционерлік қоғамы президентінің кеңесшісі Болат Қуанышевтың айтуынша жаңартылған сорғылау құрылғылары біраз пайда әкелуі мүмкін. Яғни бір жылда компания 9 миллион теңге үнемдейді. Бұл қаржы сонау 1970 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген қаланың су құбырларын жаңалауға жұмсалуы мүмкін. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбеде сәуір айының басында басталған қағаз шуу акциясы одан әрі жалғасуда. Осы шара барысында ұйымдастырушылар 150 тоннадан астам қағаз қалдықтарын қабылдаған. Акцияға қаламыздың 74 мектебі атсалысып жатыр. Тілші репортажы. Қағаз қалдықтарын қабылдаудан нөмірі 24-ші орта мектеп ұжымы әзірге алдыңғы орында. Бұл білім ошағы 3 апта ішінде 7 тоннадан астам қағаз қалдығын тапсырған. Бұл көрсеткішті мектеп басшылары ай соңына дейін 10 тоннадан асырамыз деп отыр. Мұндағы қабылданған қағаздар алдымен сұрыпталады. Әдеби кітаптар немесе басқа да құнды дүниелер табыла қалған жағдайда бірден иесіне қайтарылады. Акцияны 30 апрель күні қорытындылаймыз. Негізі апта сайын қорытындап отырық. Енді осының 3 аптаның қорытындысы бойынша бізде бірінші орында 7-ші Б класы алдыға шығып тұрған 630 килограмм тапсырды. Олар негізі өздеріне тәрбие сағатын осы 3-ші тоқса басталғанда тәрбие сағатында міндеттеме алды. Біз 1 тоннадай тапсырамыз деп. Соның енді 630 килограмм тапсырған ең алда шығып тұрған Ұзақбайқызы Гүлназия басқарған класс жетекшісі сол кісі, осы класс. Сүйікті шаһарымызды күл қоқыстан тазартудың мұндай әдісі қалалық мәслихат депутаттарының тың бастамасы. Қағаз жинау шарасын халық қалаулылары жарыс түрінде өткізуде. Ал қағаздан түскен қаражат қайырымдылық мақсаттарға жұмсалады. Сондай-ақ ескі қағаздарды көп тапсырған білім беру мекемелеріне спорттық құралдар сыйға беріледі. Бастамашы топ мүшелерінің айтуынша, Ақтөбеде ескі құсқы қағазды қайта өңдеумен айналысатын бірқатар компаниялар бар. Сондай-ақ ресейлік бірнеше кәсіпорында жиналған қағаз қалдықтарын сатып алуға ниет білдірген. Мы сортируем макулатуру, картон, газеты, книги, все это отдельно. И готовится к продаже. Жиналған қағаз қалдықтарын біздер сатамыз.
түскен қаражатқа мектептерге спорттық бұйымдар сатып алып береміз. Бұл шара Ақтөбеде бірінші рет өткізіліп отыр. Дегенмен алдағы уақытта да жалғастырамыз ба деген ой бар. Себебі бұл акцияның ақтөбеліктерге берер пайдасы өте зор. Әрбір мектептен 5 тоннадан макулатура шықты дегеннің өзінде қаламыз қаншама күл қоқыстан тазарып қалады. Қазір макулатураның әр тоннасын 8000 теңгеден қабылдайтын Ақтөбеде 2 бекет жұмыс жасайды. Оның бірі Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда, ал екіншісі Пушкин атындағы саябақта орын тепкен. Қуанышбек Серікжан, Алексей Ораз, Дәулік. Қаланың орталық көшелерінің біріне Ұлы Отан соғысының батыры Мәншүк Мәметованың есімі берілді. Қоптерлік жағдай. Бірақ сол көшеде орналасқан аялдама атауы бұл игісті жоққа шығарып тұр. Аялдаманың қақ шекесіне қаһарманымыздың есімі қате жазылған. Өткен кеткен Мәншүк емес, Мәншүк Мәметова аялдамасы деп оқып жүр. Қате жазудың өзгеріссіз тұрғанына ұзақ уақыт болды. Біздің редакциямызға хабарласып, арыз айтқан қала тұрғындары тіл басқармасына ескерткенімізбен одан түк шықпады деп налыды. Қазақтың Қақ түйір батыр қызының есімін әлі күнге дейін бұрмалаймыз. Қалалық билікте көшелердегі қазақша жазуларда қаптаған қатеге көз жұмып қарап отыр. Қазбаттың құрылғанына биыл 20 жыл. Бұл датаны ақтөбеліктерде атап өтіп жатыр. Бүгін достық үйінде Тәжікстан Ауғанстан шекарасында отан алдындағы борышын өтеген азаматтар жиналды. Қазбат Тәжік Ауған шекарасы жауынгерлерінің облыстық қоғамдық бірлестік атынан ардагерлер марапатталып, олардың төсіне мерейтойлық белгілер тағылды. Айман Болатқызы тақырыпты толықтырады. Достық үйіне бүгін айтулы датаны атап өту үшін Тәжік Ауған шекарасының ардагер жауынгерлері студент жастар Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының курсанттары қарапайым қала тұрғындары жиналды. Келген қонақтар назарына алдымен Қазақстан бітімгерлер батальонының құрылу тарихынан сыр шертетін бейне көрініс ұсынылды. Согласно постановлению Кабинета министров Республики Казахстан от 30 апреля 1993 года за номером 335 был сформирован казахстанский батальон, куда вошли военнослужащие пограничных войск, Министерства обороны и внутренних войск МВД Республики Казахстан. Біз кезінде бір өзіміздің қазақ деген қайсар бар екен, ер бар екен, жүректі азамат бар екен, сон дәлелдеп баратын жерімізге барып, келетін жерімізге келіп, қазір мына өзіміздің басшыларымыз, председательдеріміз қолдап, бізді қазір елеп атыр. Тәжік Ауған соғысына қатысқан жауынгердің бірімін. Бүгін міне Ақтөбе қаласында Қазбат батальонының құрылғанына 20 жыл мерекесін тойлап жатыр. Бұл ұйымдастырып жатқан қоғамға үлкен алғысымызды, рахметімізді айтамыз. Бұл осындай елімізді қорғайтын жауынгерлер бола берсін, еліміз тыныш болсын, Қазақстан мәңгі жасай берсін деген келеді. Кеңес үкіметінің ыдыраған уақыты, бұған дейін бір одақтың астына біріктірілген мемлекеттердің оңтүстік шебі қорғаусыз бос қалды. Әсіресе Ауғанстан мен Тәжікстан шекарасынан Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан аумағына қауіп төнді. Бұл саяси тұрақсыздық пен діни араздықтан әлі күнге дейін көз ашпай келе жатқан қос мемлекеттен есірткі, қару жарақ, терроризм ағылды. 1993 жылы 15 сәуірде президент Нұрсұлтан Назарбаев Тәжікстан Ауғанстан шекарасында тұрақтылықты сақтау мақсатында Қазақстан бітімгерлер батальонын құру жөнінде қаулыға қол қояды. 79-89 жылдар арасында Ауған соғысы біткеннен кейін ол шекара қараусыз қалды. Тәуелсіз мемлекеттер достастығының шырқы шекарасы Тәжік-Ауған шекарасы есептеледі. Енді тәуелсіз мемлекеттер өзара келісімге келіп, бір ортақ келісімге қол қойып, сол сыртқы шекараны қорғау үшін ортақ коллективный безопасность, ортақ әскер шығарды. Сол уақытта біз Қазақстанның атынан барып, сол жерде 8 жыл бойы өзіміздің міндетіміз атқардық. 1995 жылы 7 сәуірде Қазбат тарихындағы ең ауыр оқиға орын алды. Пшихавер шатқалында Табатал түсте бітімгерлер легіне 50 шақты ауған маджахеттері тұтқиылдан шабуыл жасайды. 17 қазақстандық жауынгер көз жұмады. Бітімгерлер батальоны 2001 жылға дейін ең қауіпті шекарада қызмет етті. Осы аралықта Ақтөбеден Қазбат құрамында 200 азамат әскери міндетін орындаған. Барлығы да елге аман оралды. Олардың мәртебесі ауған соғысы жауынгерлерінің мәртебесінен кем емес, бірақ әлі күнге дейін лайықты бағасын алмай келеді. Әлеуметтік ешқандай қорғалмаған біздің жауынгерлер артта қалып келатырмыз. Біздің мақсат қоғамдық бірлестіктерінде республикамыздың әр жерінде құрылып жатқаны, өзімізде міне Ақтөбеде былтырдан бері жұмыс істеп жатырмыз. Мақсат сол. Біздің қоғам өзіміздің ардагер жауынгерлердің құқын қорғайды, ал мемлекет біздің қоғамдық бірлестіктің құқын қорғайды. Бұл заң.
Бүгінгі жиында бұл мәселе тағы мәрте қозғалды. Өзге тмд мемлекеттерінде тәжік ауған шекарасында әскери борышын атқарған бітімгерлер ауған соғысы жауынгерлеріне теңестіріліп, үкімет тарапынан соларға көрсетілетін әлеуметтік көмектің барлығын алып отыр. Қазақстандық ардагер бітімгерлер де осыны көксейді. Облыста жуырда ғана жұмысын бастаған қазбат тәжік ауған шекарасы жауынгерлерінің облыстық қоғамдық бірлестік алдағы уақытта бұл мәселемен тереңірек айналысады. Бастама ретінде бүгін бірлестік ардагерлерді айтулы датаға орай марапаттап, олардың төстеріне мерейтойлық медальдар тақты. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Ақтөбе футбол клубы 5 мамырдан бастап қарсылас командалармен кездесулерін орталық стадионда өткізетін болады. Қазір стадион басшылығы жаңа маусымға дайындықтарын пысықтап жатыр. Биыл 13-ші сектор фан-клубы қай сектордан орын алады? Орталық стадионда қауіпсіздік шараларын күшейтуге не себеп болды? Анықтап қайтқан Ақбаян Сұлтанмұратованың репортажында. Биылғы дода басталғалы өз алаңындағы екі ойынды жергілікті футбол клубы орталық стадионда емес, Есет Батыр көшесіндегі нөмір 8-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жасанды жасыл алаңында өткізді. Ертең Атырауды да сол жерде қабылдайды. Тек келесі матчтан бастап орталық стадион жанкүйерлерге есігін айқара ашады. 5-ші мамыр күнгі Қостанайдың тобылымен кездесуіне қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Бірінші кезекте табиғи көгалдың жағдайына мән беріліп отыр. Жасыл алаңды күтіп баптау оңай шаруа емес, дейді орталық стадион директоры Қажымұқан Демеуов. Көгалға дер кезінде жылу беріп, суғарып отыруға жет. Барлық жұмыстар автоматтандырылған. Қыс бойы жамылғының астында жатқан көгалда бір аптадан соң ғана доп қуалауға болады. Футбол алаңы ғой, былтырғы біздің жаңа жылу системасының көмегімен етерек шөпті оятып, күшін көгертіп алдық. Әйтпесе басқа далада мысалы бұндай көгерген шөп жоқ. Соның көмегімен біз 18-ші наурызда қосып, 1-ші сәуірде айырдық. Сол 2-7-нің өз тым жақсы біз көмек болды. Тәртібімен талай сынға ұшырап жүрсе де өздерін нағыз фандар санайтын 13-ші секторға биылда 18-ші сектордан орын бұйырып отыр. Бұл бір жағынан жанкүйерлер оғашқылық көрсетіп, тәртіп бұзып жатса бақылауда ұстауға оңтайлы болу үшін жасалып отыр, дейді Қажымұқан Демеуов. Ақтөбе Қазақстан футболының брендіне айналған клуб деген тіркес соңғы кезде аз айтылып жүрген жоқ. Футболды тамашалауға келгендерде соған лайық болса екен деген тілек бар. Матчты көруге келіп, стадионды қоқыс алаңына айналдырып кететіндер азаймай отыр. Биыл қауіпсіздік күшейту мақсатында орталық стадион басшылығы өз қаражаттарына 10 металл іздегіш құрылғы сатып алған. Негізінен стадион ойындар өткізуге дайын. Бізде шілде айында Еуропа лигасының ойындары басталады. Оған дейін тағы қосымша жұмыстар жүргіземіз шығар. Биылғы маусымдағы тағы бір жаңалық, орталық стадионға қуаттылығы 10 мегабиттік желі тартылған арнайы қондырғы алаңдағы ойында интернет арқылы бейне трансляция жасауға мүмкіндік береді. Ойынды тамашалағысы келгендерге енді екі дүңгіршектің алдында кезекке тұрудың қажеті жоқ. Биылғы маусымнан бастап арнайы билет сататын орын ашылды. Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион премьер лига ойындары кезінде жанкүйерлер ең көп жиналатын алаң. Қазақстан футбол федерациясы өткен жылы ел чемпионаты кезінде жанкүйерлердің орташа көрсеткішін жариялау барысында осындай қорытындыға келген. Ақбаян Сұлтанмұратова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгінге осы назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.